Қайырлы таң, басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қазақстандықтарды жеңіс күнімен құттықтады. Хаттың мәтіні Ақорданың ресми сайтында жарияланды. Онда бұл мерейлі мереке қанқұйлы жауды күйрете жеңіп туған жерін қорғап қалған әкелеріміз бен аталарымыздың өшпес ерлігін дәріптейді. Қазақстандықтар қиын-қыстау кезеңде батырлық пен жанқиярлықтың жарқын үлгісін көрсетті. Майданға аттанған 1 миллион 200 мың азаматымыздың жартысы елге оралған жоқ. Біз ер жүрек аға буынның алдында мәңгі қарыздармыз. Олардың қайсарлығы мен төзімділігінің, табандылығы мен патриоттығының арқасында бейбіт заманда өмір сүріп, жарқын болашағымызға жол аштық. Биыл мереке күні өзгеше ахуалға тұспа-тұс келсе де, майдангерлеріміздің ешбірі елеусіз қалған жоқ, деді президент. Қостанайдағы Алтын Арман шағын ауданда түрлі түсті ленталармен безендірілген аула пайда болды. Жеңіс үшін мәңгілік маталарды жас волонтерлер өздері жасап білген. Өскелең ұрпақ майданда қаза тапқандар рухына осылай құрмет көрсетуді ұйғарған. Акция өзге тұрғындарды да бейжай қалдырмады. Қазірдің өзінде бес аула сәнді гүлдер мен түрлі түсті шарлармен безендірілді. Оған қала тұрғыны Айгүл Сүндетбаева басшылық бастамашы болыпты. Оның әкесі екінші дүниежүзілік соғысында Ленинград блокадасын азат еткен. 9 мамырға орай мерекелік көңілге сыйлайтын аулалар саны әлдеқайда ұлғаяды деп үміттенеді жұртшылық. Во-первых, это 2016 жылдан бері жеңіс күнін ескерусіз қалдырмай түрлі жобалар ұйымдастырып келемін. Биыл карантинге байланысты мәңгілік алауына барып, соғыста қаза тапқандарға тағзым жасай алмаймыз. Сондықтан осы акцияны қолға алуды жөн көрдім. Әркімнің де қатысуға мүмкіндігі бар. Аулалар мамыр айы бойы осындай безендірілген қалпында сақталады деп ойлаймын. Біздің ата-бабаларымызды олар Ұлы Отан соғысына қатысқаны үшін біз оларды білуіміз керек. Олар осы біздің ашық аспан жарық күніміз үшін қаза тапқан ақ қарға өз қандарын төккен, біз үшін соғысқан. Полицейлер отан қорғаушы күнімен жеңістің 75 жылдығына орай ішкі істер саласының және тыл ардагерлерін құттықтады. Еліміздегі төтенше жағдайға байланысты және қариялардың қауіпсіздігін ескеріп, бүгінгі ізбасарлары сыйлықтарын олардың үйлеріне барып табыстады. Сондай-ақ тәртіп сақшылары қызмет кезінде қаза болған әріптестерінің де отбасында болып, олардың жақындарына мерекелік сый-сияпат жасады. Бұл үрді жергілікті полиция департаментінің тұрақты дәстүріне айналған. Мұны ардагерлер де атап өтті. Отан алдындағы борышын от кешіп жүріп өтегендердің ерлігін есте сақтағандар үшін алғысын жаудырды. Құқық қорғау орнында жұмыс жасап жүрген азамат офицерлардың жұмысына күндіз-түні міз бақпай семьясын көрмей, өздерінің жанын пида етіп, соның соңында ішіне вирусқа ілініп қалып отырғандар бар. Сол жүрген азаматтар үшін біз әрине оларға саулық тілейміз, аман болсын. Соны халықта түсіну керек, біз бағалауымыз керек. Қарағандыда мерекеге орай жеңіс лентасы таратылды. Жастар кісі қарасы көп аумақтарды аралап, жұртқа күтпеген тарту жасады. 15 адам алдағы 3 күн ішінде 10 мың лента таратпақ. Мақсатымыз қан майданға қатысқан жауынгерлердің ерлігін еске алып, сол уақыттағы халықтың патриоттық рухына тағзым ету, дейді ұйымдастырушылар. Біздің Қазақстанда төтенше жағдай болып жатқан себебінен адамдардың көңіл күйін көтеру үшін осы көк лентаны таратуға акция бүгін жасалынды. Лентаның саны 10 мыңға жуық болады. Бүгін және ертең таратылатын болады. Семейде ата-аналар ұйымы ұлы жеңістің 75 жылдығына орай соғыс ардагерлерін құттықтады. Ерлік ұмытылмайды деп аталатын акция шеңберінде арнайы топ майдангерлердің үйіне барып сый-сияпат жасады. Ал қарт жауынгерлер өткен күннен естеліктер айтып, жас ұрпаққа батасын берді. Қариялар бейбіт күннің қадірін біліп, тәуелсіз еліміздің болашағы үшін жан аямай еңбек етуге шақырды. Шаһарда қазір көзі тірі 25 соғыс ардагері қалған. Ақырықпыз жыл соғыс бітті ғой, бері жібермей қойды. Оны падмен болмайды. Марак, мен ауыстырады, марак болмайды. Бері 53 жылы бірақ қайттым. 7 жыл служ кеттім. Рига деген қалада қарсы алдым. Латвияның орталық қаласы. Енді біздің
Қазақстан алтын қатарлы ел болсын, жасай берсін, малымыз аман есен болайық. Соғыс болмасын. Көңілкелер өте тамаша, ардагерлер бізді өте жақсы қарсы алды, бізге батасын беріп, жақсы тілектер айтып, қуанып қарсы алды ардагерлеріміз. Бір ғасырға жуық ғұмыр сүрген ұлы отан соғысының ардагерлерінің еңбегі ерен, бізге бейбіт өмір сыйлап, осындай жарқын болашақ сыйлап, егемендіктің торының биіктігіне ең алғашқы үлес қосқан азаматтарымыз аман болсын. Он бірінші мамырдан бастап Нұрсұлтан және Алматы қалаларынан Ақтөбе, Павлодар, Тараз, Қарағанды, Талдықорған және Көкшетауға әуе тасымалы қайта жанданады. Рейстер Air Астана, Скат, Қазақ-Эйр әуе компанияларының ресми сайтында жарияланған кестеге сәйкес орындалады. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің баспасөз қызмет хабарлады. Шу барысында көліктегі бас санитарлық дәрігер белгілеген талаптар қатаң сақталады. Егер еліміздегі ахуал жақсарса, ішкі рейстер мен бағыттар санын арттыру мәселесі қаралады. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, елімізде коронавирус індетін жұқтырғандардың саны 4578-ге жетті. Бүгінге дейін қауіпті кеселді 1518 адам жеңген, өкінішке қарай 30 науқас көз жұмды. Қарағанды шетінде орналасқан тұрғын үй маңында медициналық қалдықтар бейберекет шашылып жатыр. Оны сол ауданда тұратын азаматтың бірі байқап, бейне жазбаға түсіріп, әлеуметтік желіге жүктеген. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, бұл аймақта жазда балашаға ойнап, көл жағасына балықшылар жиналады екен. Сондықтан мына шашылып жатқан медициналық заттар мен шприцтер айтарлықтай қауіп төндіреді дейді. Медициналық қоқыстың арасында науқастардың аты-жөні, ауру белгілері мен анализдері жазылған құжаттар да бар. Бұл қалдықтардың барлығы қалалық номер бірінші емханаға тиесілі екені анықталды. Алайда емхана басшылығы қалдықтарды шығарумен тендер жеңіп алған жеке компания айналысатынын айтады. Енді қоқыс төгілген жерді СС мамандары мен экологтар зерттемек. Тексеріс қорытындысы бойынша кінәлілерге қатысты шара қолданамыз деп отыр. Елімізде карантин тәртібі енгізілгелі 7 аптадан асты. Бүгін 51-ші күн. Егер індетке қатысты жағдай күрделенбесе, келер 7-ден бастап ресми түрде төтенше жағдай режимі аяқталады. Осыған байланысты тұрғындардың, оның ішінде таң сәріден дене шынықтырып жүрген әуесқой спортшылардың көңіл-күйі қалай? Қазір триатлон саябағынан әріптесім Мерлан Алтынбек тікелей байланысқа шығуға дайын. Мерлан, қайырлы таң, саябақта кісі қарасы көп пе? Армысыз, құрметті көрермен, армысыз Марал, иә, триатлон саябағында кісі қарасы көп. Тіпті бір қарағанда карантин жағдайына ұқсамайды десе де болады. Енді ауыр айда осы күнге осы салауатты өмір салтын ұстануға болысып тұрғандай, аздаған самал жел де бар. Бұл енді әуесқой спортшылардың айтуынша, таза ауада осы бойға қан жүгіртіп, дене қыздырып, шынығуға өте таптырмас мүмкіндік және де керемет локация. Енді әуесқой спортшылардың өздеріне келетін болсақ, жүгірушілер де, велосипедшілер де, тіпті осы қысқа спорт түріне дайындалып жүрген, яғни роликті шаңғы теуіп жүрген шаңғышылар да бар. Ал енді әуесқой спортшылардың арасында тіпті кәсіби спортшыларды да байқағандай болдық, өйткені олардың экипировкасынан біз көрдік. Енді көбісі айту мүмкін, неліктен карантин кезінде бұл жерде әуесқой спортшылар жалпы осы елорда тұрғындары мен қонақтары бейжай жүр дегендей. Өзге саябақтарда расымен де тыйым, яғни бұның алдында салынған тыйым әзірше ресми түрде алынған жоқ, бірақ осы триатлон паркінде, яғни осы карантин тәртібі аз деген болса да жеңілдетілгенге ұқсайды. Енді біз мұның алдында осы әуесқой спортшылардың өздерін сөзге тартып сұхбат алдық, соған кезек берсек білейік сұхбатқа. Біз бұнда карантин кезінде де келе бердік, өйткені карантин кезінде адамдар аз болды. Аз болғасын ауру жұқпайды деп ойлаймыз енді. Табиғатпен адам тығыз байланыста болу керек. Осы жерде бір айдан астам спортпен айналысып жүрмін.
мен барлық шараларды орындап, маска мен печатка киіп жүрем, және антисептик қалтамда ыңғай жүреді. Осы жер маған өте ұнайды, өйткені таза ауа, және өзеннің бойында жүгіру маған менің ойымша адамға күш береді. Мен өзім өмірім әскери қызметкер болған, офицер, қазір пенсиядамын. Сол жас күннен жүгірумен айналысамыз. Ұлдармен келіп жүрім, осында енді көктем шыққалы жүгіріп жүрім, дайындалдым. Карантин кезінде шектеулерді енді болды, келе алмадық. Үйде гантель көтеріп, тренажерда үйде заниматься еттік. Қазір жүгіруді бастадық. Неке құрметті көрермен, өздеріңіз көргеніңіздей, бұл жерде жастар да, балалар да, егде жастағы кісілер де осы жерде шынығып, салауатты өмір салтын ұстанып жүр. Енді менің ту сыртында, артында байқасаңыз, бұл жерде кроссфитшілер дене шынықтырып. Енді ең бастысы бұл жердегі басты мақсат, әркім өз денсаулығына өзі жауапты. Яғни барлық карантиндік санитарлық талаптар сақтаулы. Енді барлығы демейміз, бірақ көбісінде медициналық маска бар, ара қашықтықты мейлінше сақтауда. Енді қазақта айтады ғой, 40-ына шыдап, 41-іне де шыдайық деп. Сол сияқты 50 күнге шыдадық карантиннің. Міне бүгін 51-ші күн, алда тағы да 2 күн бар. Санаулы күндер қалды осы төтенше жағдай тәртібінің аяқталуына, егер де жағдай күрделеніп кетпесе әрине. Сонымен қатар алдағы уақытта қоғамдық көлікке қатысты да мемлекеттік комиссия өзінің шешімін шығарып қалуы мүмкін. Әзірше менде бар ақпарат осындай. Марал, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Мирлан. Тікелей байланыста болған әріптесім Мирлан Алтынбек. Хабарымызды жалғастырамыз. Шаштараздар 2 күнде 52 миллион теңгеден астам табыс тапқан. 4 мамырдан бастап елімізде шаштараздар мен сұлулық салондарының жұмысы қайта жанданды. Мемлекеттік кіріс комитеті ашылған нысандардың қызметіне талдау жүргізген. Нәтижесі қандай? Бұл туралы экономика жаңалықтарының шоушысы Ғазиза Мұхамеджанова айтып береді. Ғазиза, қайырлы таң, тізгін өзіңізде. Рахмет, Марал. Хабарламаға сай ең көп табысқа кенелген Нұр Сұлтан қаласының шаштараздары екен. Жай жапсарын сәлден соң жалғастырамыз. Мемлекеттік кірістер комитеті шаштараздар және сұлулық салоны саласында жұмыс істейтін кәсіпкерлерге тіркелген онлайн бақылау касса машиналарының ақпаратына талдау жүргізді. Нәтижесінде жұмысқа кіріскен шаштараздар қызметі саласындағы айналым 52,3 миллион теңгені құраған. 2 күннің ішінде касса арқылы 15 мыңнан астам чек берілді. Бір чектегі орташа табыс 3,5 мың теңге делінген хабарламада. Оның ішінде елордалық шаштараздарға 1,7 миллион теңге кіріс түскен. Алматы қаласының кәсіпкерлері екінші орында, олардың табысы 1,4 миллион теңгені құраған. Ал үшінші орында Шымкент қаласының кәсіпкерлері, олардың 2 күндік кірісі 1,3 миллион теңгені құрады. Қазақстандықтар баспана алуға банктерден 2 триллион теңгеге жуық қарыз алған. Биылғы жылдың 1 сәуіріндегі жағдайға сай қаржы институттары 1,185 триллион теңгеге ипотека берген. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 36%-ке көп. Ипотекалық несиелерді негізінен Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларының тұрғындары рәсімдеген. Елордалықтарға баспана алуға банктен 514 миллиард теңге берілген. Алайда еліміздің өзге өңірлерінде мұндай несие көлемі әлдеқайда аз. Мысалы, сәуірдің басында Шығыс Қазақстандағы ипотекалық несие көлемі 110 миллиард теңгеден асқан, ал Қарағанды облысында 100 миллиард теңге болса, ең аз ипотека солтүстік Қазақстан облысында рәсімделген. Оның жалпы көлемі 38 миллиард 200 миллион теңге. Индустрияландыру нәтижесінде елімізде медициналық бұйымдар өндірісі ұлғайып, фармацевтикалық өнім шығару 6 есе өскен. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі хабарлады. Ақпаратқа сай, медициналық бұйымдар қысқа мерзімде сыртқы нарыққа бағытталған. Осылайша фармацевтика өнеркәсібі экспорты 3 есе өсті. Өнім негізінен көршілес елдерге жіберіледі. Мысалы, тауардың 39% Ресейге, 16% Қырғызстанға және 8%-ке жуығы Түркияға экспортталады. Сондай-ақ, индустрияландыру картасы аясында елге 62 миллиард теңгеден астам инвестиция тартылған.
Ал қазір нарықтағы баға айдары бүгін соңғы уақытта сұраныста жүрген медициналық қолғап құнына шолу жасаймыз. Тауар бағасы өңірлердегі тілшілеріміздің ақпаратына негізделген. Қостанайда медициналық қолғап 120 теңге, Көкшетауда 80-90 теңге төңірегінде. Петропавлда қорғаныш құралы 100 теңге тұрады, ал Қарағанды дәріханаларындағы қолғаптың құны 80-90 теңге аралығында. Еліміздің батысындағы бағаға тоқталсақ, Ақтөбеде медициналық қолғап 110 теңгеден бастап 118 теңгеге дейін сатылады. Ал Қызылордада сұраныстағы тауарды 70 пен 100 теңге аралығындағы бағаға алуға болады. Түркістанда осындай баға, ал Таразда медициналық қолғап 120 теңгеге сатылады. Алматыда бұл тауар 110 теңге, Нұрсұлтанда 70 теңгеден бастап 100 теңгеге дейін. Коронавирус пандемиясы салдарынан соңғы 4 айда Қытай экспорты 9%-ке, ал импорты 5,9%-ке төмендеген. Қытай Халық Республикасының басты кедендік басқармасы осындай деректер келтірген. Елде тауар айналымы жыл басынан бергі кезеңде 7,5%-ке төмендеп, 1,3 триллион долларды құраған. Өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда Қытайдың сыртқы тауар айналымы да қысқарған. Доллармен есептегенде сыртқы тауар айналымы 1%-ке төмендеді. Соңғы ақпарат, отандық қаржы нарығындағы сауда-саттық нәтижесі бойынша доллардың орташа бағамы 420 теңге 92 тиын, евро 456 теңге 70 тиын және рубль 5 теңге 74 тиын. Мендегі ақпарат легі осындай. Марал, сөз кезек өзіңізде. Рахмет, Қайсыза. Хабарымызды жалғастырамыз. Қызылорда облысы бойынша экология департаментінің лауазымды тұлғалары өз өкілеттілігін асыра пайдаланып, заң бұзушылықтарды жасырып келген. Атап айтқанда, табиғатқа залал келтірген кәсіпкерлерді жауапқа тартып, айыппұл салудың орнына тек ескерту берумен шектелген. Мәселен, пайдалы қазбаларды өндіретін компаниялардың қоршаған ортаны ластаған зиянды қалдықтар көлемін анықтау барысында тиісті шешім қабылданбаған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдері осы тектес бірқатар деректі анықтап отыр. Естеріңізде болса, өткен жылы экология департаменті басшысының орынбасары мен бөлім басшысы қызметін асыра пайдаланғаны үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылған болатын. Бірақ жеңұшынан жалғасқан жемқорлықтың тыйылатын түрі жоқ. Мәселен, департамент мамандары табиғат пайдаланушылардың өндірістік экологиялық бақылау нәтижелерін әлігінге дейін қағаз күйінде қалдап келеді. Электрондық нұсқа қолданылмайды. Есеп қисапты қолма қол алу да көз қысты бармақ басты әрекеттерге итермелейтін анық. Табиғат пайдаланушылар бар ғой. Солардың қоршаған ортаға шығаратын мына түрлі зиянды мәселелер бар ғой. Оның көлемін белгілеу барысында жемқорлықтың тәуекел туындауы. Ол жерлерде сол жаңа көлемінің дұрыс анықталмауы ол неге алып келеді? Ол көлеңкелі экономикаға алып келеді. Табиғат пайдалану саласындағы сыбайлас жемқорлықтың тәуекелдерін алдын алу мақсатында тек осы өткен мерзімде, 4 ай мерзімде екі бірдей талқылау жасадық. Талқылаудың нәтижелерімен тиісті жаңағы іс-шараларды осы 2020 жылы анықталатын жұмыс жоспарына енгіздік. Заңнамаларды, ережелерді бір-біріне сәйкестендіру, сөйтіп, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін жою жөніндегі барлық амалдарды қарастыру жөнінде тиісті ұсынымдар берілді. Қазіргі күні бұл жоғарғы құрған органдармен қарастырылуда, парламентте жаңа экологиялық кодекстің жобасы талқыланып жатыр. Автоматты түрде қондырғылармен өзін-өзі бақылау, өндіріс экологиялық бақылау дейді. Соны жасаған жағдайда оның қорытындылары онлайн режимінде көпшілікке жаңағы қол жетімді ақпарат есебінде беріледі.
Жахан жаңалықтармен жалғастырсақ. Европада халықаралық әуе рейстері қайта жанданды. Көктегі қозғалысты алғашқылардың бірі болып Португалия елі ашты. Осылайша, бейсенбі күні Лондонның Хитро әуежайына Португалияның ТАП ұлттық әуе компаниясының ұшағы келіп қонған. Ұлыбритания астанасына келесі рейс жексенбіге жоспарланып отыр. Сондай-ақ жолаушылар Парижге 8 мамыр күні, Бразилияның Сан-Паулу қаласына 14 мамырда ұшатын болады. Мұндай қадамға Португалия билігі карантин тәртібін жеңілдету аясында барып отыр. Өйткені ұлттық экономика саласы туризмге тәуелді. Қытайда соңғы бір тәулікте COVID-19 індетін бір ғана науқас жұқтырған. Ол Цзилинь елді мекенінің тұрғына. Кеселдің көз жұмғандар туралы дерек тіркелмеді. Коронавирусты жұқтырған 260 науқас ем-дом шараларын қабылдап жатыр. Оның 18-і ауыр халде. Аурудан құлан таза айығып шыққандар саны 78 мыңға жетті. Дәл қазір студиямен тікелей байланыста Қытайдағы әріптесім Ботагөз Сырғабаева шығып тұр. Ботагөз, қайырлы таң. Қытай билігі ел аумағында эпидемиологиялық жағдай бір қалыпты деп мәлімдеген еді. Пандемиядан келетін қауіптің төмендеуі немен байланысты және қазіргі таңда елдегі ахуал қалай? Қайырлы таң, Марал. Қытайдың барлық ауданында қауіптің ең төменгі деңгейі тіркелген. Бұл соңғы бірнеше күн бойы ел ішінде вирусты жұқтырғандардың саны азайғанына байланысты. Сондай-ақ, соңғы 23 күнде көз жұмған науқастар туралы дерек тіркелмеген. Соған қарамастан, Бейжіңдегі кеңсе, нарық, дүкен, сауда орталықтарының кіреберісінде тұрғындардың температурасы жаппай тексеріліп жатыр. Яғни, шектеу шаралары жеңілдеді деу қиын. ТХР мемлекеттік кеңесінің премьері Ли Кэцян тест өндірісі мен жылдам әрі сапалы анализ жасайтын мобильді зертханалар санын арттыруды тапсырды. Сонымен қатар Қытай шетелдерге медициналық жабдықтар жіберіп көмек қолын созуда. Экспорттаушыларға қойылған талап жоғары. Бүгінде елде өндірілетін медициналық тауардың 3700 түрі арнайы сертификациядан өтті. Сондай-ақ Қытай сыртқы істер министрлігі COVID-19 бен күрес жолында халықаралық қордың құрылғанын мәлімдеді. Онда 2 миллиард юань, ол шамамен 282 миллион доллар қаражат құйылған. Марал? Ботагөз, осыдан дәл бір ай бұрын Ухань қаласы COVID-19-дан ең қатты зардап шеккен өңіреді. 76 күндік карантиннен соң шаһар ашылды. Аймақтағы қазіргі ахуал қалай? Бүгін Ухань карантин тәртібі жеңілдегеніне бір ай толғанын атап өтіп жатыр. Тұрғындар қалыпты тіршілікке оралған. Жұмысқа барып жүр, мейрамхана, дүкендер жұмыс істеп тұр. Барлық жерде қатаң санитарлық тәртіп орнаған. Мәселен, мейрамхана ашылса да ғимарат ішіне бір дегенде көп адамның кіруіне рұқсат жоқ. Карантин аяқталған кейін өмір туралы жергілікті тұрғындардың пікірін тыңдап көрейік. Карантин аяқталғалы бері бірінші рет сыртта тамақтанып отырмыз. Қуанышымда шек жоқ. Көшеге адамдар шығып, шаһарымыз қалыпты тіршілікке оралып жатыр. Карантин тәртібінен барлық жердегідей Уханьда да орта және шағын бизнес зардап шекті. Оларға жергілікті билік көмектесіп жатыр. Яғни жалдау ақысынан босатып, немесе сомасын қысқартуда. Қалада жоғары сынып оқушылары мен колледж студенттері оқуға оралды. Мектепке бару рұқсатын алу үшін ұстаздар мен студенттер COVID-19-ды анықтайтын тест тапсырулары тиіс. Өңірдегі профилактикалық жұмыстарды бақылап, қалыпты өмірге оралуға көмектесу үшін ресми Бейжің Уханьға арнайы жұмыс тобын жіберді. Әзірге менде бар ақпарат осы. Марал? Ақпаратыңызға рахмет. Ботагөз тікелей байланыста болған біздің Қытайдағы меншікті тілшіміз Ботагөз Сырғабаева. Хабарымызды жалғастырамыз.
Мәскеуде шектеу шараларының мерзімі 31 мамырға дейін ұзартылды. Бұл туралы қала мэрі Сергей Собянин хабарлады. Осыған байланысты ай соңына дейін барлық сауда және тамақтану орындары, спорт пен мәдени мекемелер сол күйі жабық қалады. Шахар басшысының айтуынша, осы бір күрделі кезеңге байланысты Ресей астанасының қалыпты өмірге оралар күні әлі алыс. Айта кетейік, соңғы мәлімет бойынша Мәскеуде 92 мыңнан астам науқас тіркелген, 905 адам көз жұмды. Жапонияда да төтенше жағдай режимі мамырдың соңына дейін ұзартылды. Премьер-министр Синдзо Абе осындай қаулы қабылдады. Алайда елде инфекцияның таралу қарқыны бәсеңдер болса, төтенше жағдай режимі уақытынан бұрын алынып тасталуы да мүмкін. Бұл туралы Жапония премьері коронавирус бойынша өткен үкімет отырысында айтты. Айта кеткен жөн, бүгінге дейін күншығыс елінде 15 мыңдай азамат вирус жұқтырған, 500-ден астам азамат қайтыс болды. Ел аумағында вирус жұқтырудың жаңа деректері әлді көп. Науқастар саны азаяр емес. Медициналық қызметкерлер дамылсыз еңбек етуде. Осы бір жағдайға байланысты төтенше жағдай режимін ұзарту туралы шешім қабылдадық. Францияда коронавирус эпидемиясы кезінде 1,5 миллион адам ауырып шығуы мүмкін. Терапевт дәрігерлердің кәсіподағы сауалнама жүргізу арқылы осындай қорытындыға келді. Қазір бұл елдің ауруханаларында 100 мыңнан аз науқас ем-дом алған. Жергілікті денсаулық сақтау министрлігі азаматтардан коронавирус белгілері байқалса, үйде қалып дәрігерлермен телефон немесе бейнебақ байланыс арқылы хабарласуға кеңес беруде. Ауруханаға тек ғаламторға кіруге мүмкіндігі жоқ азаматтардың баруы керектігін айтады. Сондықтан бейне бақылау байланыс арқылы кеңестер таптырмас құралға айналған. Тіпті билік оны арнай қаулымен ақысыз етіп қойған. Сондықтан жеңіл және орташа түрде ауырғандар дәрігерлердің бақылауымен үйде емделіп жатыр. Егер науқастың тек ыстығы көтеріліп жөтелсе, яғни дерті аса ауыр болмаса, үйде қалуы тиіс. Өзге адамдарға қауіп төндірмеу үшін көшеге шықпағаны жөн. Оған дәрігерлер барып тұрады. Ал ауруханаға науқастың тыныс алуы қиындаса ғана жеткізіледі. Адам өзі демалса, ауруханаға жатудың қажеті жоқ. Оңтүстік Африкада туберкулезге қарсы екпенің коронавирусқа әсерін тексеру басталды. Себебі медицина тілінде БЦЖ деп аталатын вакцинаның адамның иммундық жүйесіне ықпал етіп, ағзаның тыныс алу инфекцияларына қарсы қорғансын күшейтетіні байқалған. Осы құбылысты толық зерттеу үшін ғалымдар клиникалық тексеруді қолға алды. Зерттеу барысында 500 адам тексерілмек. Мамандардың айтуынша, егер БЦЖ вакцинасының тыныс алу жолдары ауруларына қарсы тиімділігі дәлелденсе, бұл коронавирусты тоқтатуға көмектесуі мүмкін. Израильде сауда орталықтары мен көше базарларының жұмысы қайта жанданды. Індет кесірінен апталап оқшауда болуға мәжбүрлігі болған ел азаматтары да енді тысқа шығып емін-еркін жүріп тұра алады. Бұрынғыда туған туысқандарының үйін аралап, елдің кез келген өңіріне сапарға аттануға да рұқсат. Ал 3 мамырдан бері ішінара қайта ашылған Израиль мектептері ай соңына дейін қалыпты режимге оралады. Айта кетейік, Израиль вирустың таралуын тоқтату үшін өз шекарасын жауып, қатаң тәртіп енгізген алғашқы елдің бірі. Бірақ сақтық шараларына қарамастан 16 мыңдай адам вирус жұқтырып, 238-і қайтыс болды. Польшада коронавирус пандемиясына байланысты 10 мамырға жоспарланған президенттік сайлау кейінге қалдырылды. Дауыс беру күні 12 шілдеге белгіленуі мүмкін. Бұл жолғы сайлаудың ерекшелігі тұрғындар өз таңдауын пошта арқылы жасайды. Сырттай дауыс беру туралы заң жобасын елдің парламенті де қолдап отыр. Мемлекеттің қазіргі басшысы Анджей Дуда республикадағы сайлау жақын күндері өтетініне сенім білдірді. Айта кетейік, алдын ала жүргізілген сауалнама нәтижесі бойынша үміткерлер арасында көш бастап тұрған қазіргі президент, бұған дейін экс-президенттер мен премьерлер пошта арқылы дауыс беруге қарсы шыққан болатын. Оның қатарында бұрынғы премьері Дональд Туск та бар. Еурокомиссияда ел аймағындағы президенттік сайлаудың өтуі барысына алаңдаушылық білдірді. Енді шетел баспасөз беттерінде жарияланған маңызды мақалаларға шолу, арнамыздан алыстамаңыздар.
Газ транзитінің әлегі аз уақыттан кейін Ресей мен Польша арасындағы газ құбыры келісімінің мерзімі аяқталады. Енді Ресей болашақта өз газын Польша арқылы тасымалдаудан бас тарта ма, жоқ па? Мұның анық-қанығын Моника Барковсканың Интерия басылымындағы мақаласынан оқи аласыздар. Автордың жазуынша тараптар Ямал газ құбырына қатысты келісім мерзімін ұзартуға асығар емес. Бұл поляктарды да алаңдатып отыр. Олардың ойынша газ тек нарықтық талаптарға сай Польша арқылы жеткізілуі тиіс. Қазір Еуропада шикізатқа сұраныс күрт азайды, өйткені газ сақталатын орындар лық толы. Сондықтан Ресей шикізат тасымалының көлемін қысқартты. Еуропа газды бұрынғыдан аз тұтынған соң, орыстар басқа бағытты таңдауда мүмкін. Газ экспорты солтүстік ағын, сонымен қатар Украина арқылы жүзеге асырылуы мүмкін. Енді аз уақыттан кейін солтүстік ағын екі іске қосылып, газ тасымалына түріктердің де атсалысатыны анық. Бұл құбыр желісі арқылы көгілдір отын Еуропаның оңтүстігі мен оңтүстік шығысына жөнелтіледі, деп жазады автор. Ресей әзірге өз жоспарын жария етуге асығар емес. Сондықтан 18 мамырдан кейін Ямал газ желісінің қуаты сақталатыны әлде экспорттың Украина арқылы жүргізілерін нақты кесіп айтуға әлі ерте. Бұқаралық ақпарат құралдары да Польша президенті Анджей Дуданың Балтик Пайп газ желісі құрылысы туралы сөзін жарыса жазып жатыр. Бұл желі Польшаны Ресейге тәуелділіктен құтқармақ. Дегенмен халық мемлекет басшысының сөзіне күмәнмен қарап отыр. Рейтер агенттігінен кезекті эксклюзив. АКШ билігі жерді қойып, айдан пайдалы қазбалар өндіруді жоспарлап отыр. Бұл үшін Артемида келісімдері деп аталатын халықаралық келісім шарт жасалады. Авторлардың пікірінше, алдағы 10 жылдықта адамдар мен ғарыш стансаларын айға ұшыруды көздеген бұл құжат Американың НАСА-дағы одақтастарын біріктіруі тиіс. Канада, Жапония, Еуропа елдері және Біріккен Араб Әмірліктері айдан пайдалы қазбаларды өндіруді көздеген АКШ-тың мүдделес серіктері деп санауға болады. Құрама Штаттар бірер аптаның ішінде осы мәселені пысықтау үшін бұл елдермен ресми келіссөздерді жүргізуге кіріседі. Артемида келісімдерінде қауіпсіздік аумағын құру қарастырылған. Қауіпсіздік аумағы болашақ ай базаларын жақын маңда жұмыс істейтін бәсекелес мемлекеттер мен компаниялардың әрекетінен қорғайды. Әрі осы базаларды қоршай орналастырылады. Құпия құжаттан хабардар дереккөздің мәліметіне сүйенген агенттік осылай деп жазыпты. Арадағы келісім бойынша ай ресурстарын өндіретін компания компанияларға меншік құқығы беріліп, заңды негізі жасалады. АКШ пен басқа мемлекеттер айды ғарыш кеңістігіндегі басты стратегиялық компонент ретінде қарастырады. Климатологтар дабыл қағып отыр. Олардың болжамына сүйенсек, 2070 жылға қарай аптап ыстықтың кесірінен миллиардтаған адам тіршілік етуге қолайлы мекен іздеп босып кетуі мүмкін. Deutsche Welle авторы Михаил Бушуевтің жазуынша, жарты ғасырдан кейін 3,5 миллиард адам осындай қиын жағдайға тап болады. Егер адамзат CO2 шығарындыларын қысқартып, климаттың өзгеруін тоқтатпаса, іс насырға шаппақ. АКШ ұлттық ғылыми академиясының журналында жарияланған зерттеу түйіні осындай. Көп өлкедегі орташа жылдық температураның деңгейі 11-15 градус аралығында, ал Цельсий бағанасы бойынша 29 градустық көрсеткіш Сахара шөлінің температуралық режимі екен. 2070 жылға қарай орташа жылдық температурасы 29 градустан асатын аймақтардың көлемі шамамен 1-19%-ке дейін артады, деп жазады Deutsche Welle. Температураның шөл далада ғана емес, сонымен бірге халқы тығыз орналасқан әрі туу көрсеткіші өте жоғары аудандарда да көтерілуі жағдайды қиындатып отыр. Осылайша оңтүстік Америка, Үндістан, Африка, солтүстік Австралия мен оңтүстік Шығыс Азияның едәуір бөлігінде адамдар өмір сүруге қолайлы жер қалмайды, деп жазады автор. Жазушы Гузель Яхина «Зулиха көзін ашты» деп аталатын даулы романы туралы Франкфуртер Раншау басылымына сұхбат беріпті. Басты рөлде Чулпан Хаматова ойнаған бұл туынды көрермендердің наразылығын туғызған еді. Мен сыншылардың сөзі кітабымнан гөрі олардың өздеріне қатысты екендігін түсіндім. Осыдан кейін сабама түстім. Қазір наразылығын білдірген ашулы халықтың саны көбейіп жатыр. Өйткені телекөрермендердің саны оқырмандардан әлдеқайда басым. Бір жерде шоғырланғандықтан олардың осындай көзқараста болатыны түсінікті, дейді Яхина. Ол өзін қолдаушылардың да аз еместігін айтады. Мысалы, әлеуметтік желілерде мыңдаған адам тілектес екендігін білдіріп, ілтипат танытыпты. We'll be right back.
концертке дайынбыз. Рұқсат болса, басайық. Это день победы. Хабарымызды жалғастырамыз. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қазақстандықтарды жеңіс күнімен құттықтады. Хаттың мәтіні Ақорданың ресми сайтында жарияланды. Онда бұл мерейлі мереке қанқұйлы жауды күйрете жеңіп, туған жерін қорғап қалған әкелеріміз бен аталарымыздың өшпес ерлігін дәріптейді. Қазақстандықтар қиын-қыстау кезеңде батырлық пен жанқиярлықтың жарқын үлгісін көрсетті. Майданға аттанған 1 200 000 азаматымыздың жартысы елге оралған жоқ. Біз ержүрек аға буынның алдында мәңгі қарыздармыз. Олардың қайсарлығы мен төзімділігінің, табандылығы мен патриоттығының арқасында бейбіт заманда өмір сүріп жарқын болашағымызға жол аштық. Биыл мереке күні өзгеше ахуалға тұспа-тұс келсе де, майдангерлеріміздің ешбірі елеусіз қалған жоқ, деді президент. Отан соғысына қатысып, ерлік көрсеткен 100-ден астам қазақстандық жауынгерлерге Кеңес одағының батыры атағы берілмей қалған. Отан үшін от кешкен олардың жоғарғы атақ дәрежеге ұсынылғаны ұзақ жылдар бойы құпия сақталған мұрағат құжаттарынан анықталып отыр. Тек Ақтөбе облысынан аттанған 9 азаматқа осындай награда тағайындалмаған. Бірақ белгісіз себептерге байланысты иелеріне табысталмапты. Қазір бұл тұрғыдағы тарихшылардың зерттеу жұмыстары қарқын алды. Берғали Отарбаев Ұлы Отан соғысына қатысқан әкесі Ниязбайдың батыр атағына ұсынылғанын естігенде алғашқыда сенбеген, бірақ нақты тарихи құжаттарды көргенде көзіне жасалғанын айтады. Себебі 20 жасында майданға аттанып, ұлы жеңісті Берлинде қарсылаған әкесі жоғары дәрежедегі атақ туралы ештеңе айтпаған еді. Миномет бөлімшесінің құрамында соғысып, талай ерлік үшін марапатталған даңқ, қызыл жұлдыз, қызыл ту ордендері мен көптеген медальдары әлі сақтаулы. Майданнан кейінгі бейбіт өмірде де белді қызметтерді абыройлы атқарып, көпке үлгі көрсеткен. 1945 жылы Берлин операцияда басталған кезде біздің басты әскерлерімізге сол Берлинге жету үшін өзінің расчетімен жол ашқанбыз. Сол ерлік көп көрсеткен көп ерліктер үшін Совет одағының батыр атағын ұсынған. Әкем 85 жыл қайтып болғаннан кейін бір 5-6 жыл өткеннен кейін бір әңгіме кезінде шешелеріміз бір әңгімесін естіген. Әкеміздің өзі бірақ ол тірі кезінде онда ешқандай әңгіме айтушы болған жоқ.
Ниязбай Отарбаевтан бөлек Темір ауданынан соғысқа алынған сарбаздардың ішінде Гелаш Кайнудиневте батыр атағына ұсынылған. Бұл туралы тарих пәнінің мұғалімі Жұмазия Қуанова дәлелдеген. Ол көрсеткен ерлігі үшін бірқатар ордендермен марапатталыпты. Ал соңғы шайқасы Беларусь жерін жаудан азат етуде өткен. Өзі құрамында болған атқыштар полкының командирі дұшпанның екі танкісімен бірнеше техникасын жойған оны Кеңес одағының батыры атағына ұсынған. Алайда 5 айдан соң Ленин ордені ғана берілгені туралы қаулы шыққан. Жалпы 1934 жылы 16 сәуірдегі КСРО жоғары президиумының қаулысымен Кеңес одағы батыры атағы берілген адамға Ленин ордені және алтын жұлдыз бірге қоса беріледі делінген. Біздің екі атамызда Ленин ордені, алтын жұлдыз медалі бар, бірақ Кеңес одағы батыры атағы жоқ. Осындай аталарымыздың, батырларымыздың әлі де көлеңкеде көрінбей қалған ерліктерін жарыққа шығаруға болады деп ойлаймын. Әскерилердің айтуынша Кеңес одағы ыдырағаннан кейін аса құпия грифі көптеген мұрағат құжаттарынан алынып тасталды. Нәтижесінде тағы да 133 қазақстандық жауынгердің батыр атағына ұсынылғаны белгілі болған. Оның 9-ы ақтөбеліктер дейді. Қазіргі таңда облыстық қорғаныс жөніндегі департамент арқылы қорғаныс министрлігіне осы 9 адамға бүкіл құжат жиналып, халық қаһарманы атағын беруге ұсыныс. Ол қазір қарастырылуда. Осыдан 2 жыл бұрын есімдері белгілі болған 9 жауынгерге қатысты бүгінде тың мәліметтер жиналып жатыр. Кейбірі музей қорына өткен. Мұндағы мамандардың айтуынша, келер ұрпақтың бейбіт өмірі үшін жан қиған әлі талай батырдың есімі ұлықталуы мүмкін. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Соғыс ардагерінің аузынан шыққан әр әңгіме азаматтық рух сыйлап жігер береді. Өскеменде қарт жауынгерлермен жүздескен ұлттық ұлан сарбаздары осылай дейді. 90-ның төріне шыққан қарияларды жастар ұлы жеңістің мерейтойымен құттықтап, естелік сыйлықтарын табыстады. Ұлттық ұлан сарбаздары соғыс ардагері Виктор Меншиковтың үйіне келіп, қарт майдангерді құттықтап, сый-сияпат табыстады. Ақсақал жастарға ұрыс саласындағы оқиғалар жайлы баяндады. Алдымен өзіне ең ыстық үздік миньор наградасын көрсетті. Это первая награда, которую меня наградили на фронте. Вот она. Виктор Меншиков кабинеттік жасқа толмастан соғыс саласына аттанып, екінші Беларусь майданына түседі. Әскерде ол миньор міндетін атқарады. Польшада соғысып, Варшаваны азат етуге, сонымен қоса Зиловск Берлин операциясына қатысады. Тіпті қаруластармен бірге Одер өзені жағалауындағы плацдармды да алған. Талай алқапты минадан тазалап, талай жаудың табанына жарылғыш зат төсеген. 18 жасын мина қойылған алқапты күзетіп жатып қарсы алған. Зеловский Берлин операциясында 3 күн 3 түн кескелескен шайқас болды. Фашистердің бекінісін алу оңайға соққан жоқ. Төбесі бетондалған қорғанысқа тіпті снарядта өтпейтін еді. Сол қамалды бұзып өтудегі алғашқы міндет бізге миньорларға жүктелді. Қаншама қан төгілді, қаншама қаруласым қыршын кетті. Сол жылдарды еске алып күңіренгенде майдангерді қашанда қасындағы жары Алеся Ивановна демеп отырады. Соғыс басталғанда бар болғаны 10 жаста болған ол Украина. Біз кіп кішкене болып кеңес әскеріне көмекті істік. Кәдімгі бос шөлмектерді жинап, мектепке өткізіп тұрдық. Кейін білгеніміздей, ол ыдыстарға жанармай толтырылып, неміс танкілерін жаруға қолданылған екен. Сөйтіп жауды жеңуге өз үлесімізді қостық. Ауылға жараланып келген жауынгерлерге талай рет тамақ тасығанымда есімде. Виктор Меншиков соғыстан соң сот жүйесінде 20 жыл қызмет істеген. Ал кейіннен қылқаламды сергетіп, ол 6 рет жеке көрмесін өткізіпті. Осылайша бір оқсыз, бір де бір соғысыз картиналармен жұртты тәнт еткен. Сарбаздар бұдан соң 97 жастағы соғыс ардагері Мырзахмет Мұхамеджановтың шаңырағында болды. Ленинград майданында болған қартты кәрілік еңсерсе де, қаһарлы жылдар қасіретін әлі ұмытпаған. Москва түбінде болдым. Небір қиын соғыстардың ішінде болдым. Соларға қатысып солардың ішінде. Әйте оман етен шықтым. Мырзахмет атаның майдан даласындағы ерліктерін немере шөбере шөпшіктері мақтан тұтады. Жауынгерлердің әр естелігі бүгінгі отан қорғаушыларға да үлкен сабақ.
Слушай их не рассказы. Ардагерлер аузынан естиген әңгімелер бізге ерекше әсер етті. Балалық жастық шақтарын от пен оқтың ортасында өткізген аталарымыздың ерлігін айрықша бағалаймыз. Жалпы биыл өлкеде мерейтойға орай 300-ден астам шара жоспарланған еді. Алайда инфекцияға байланысты барлығы шегерілді. Дегенмен ешкімде ескерусіз қалмайды. Облыста 1000-нан астам соғыс және тыл ардагерлеріне 600 және 100 мың теңге көлемінде ақшалай көмек беріліп, мерейтойлық медальдар табысталып жатыр. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, хабар 24. Қостанайдағы Алтын Арман шағын ауданында түрлі түсті ленталармен безендірілген аула пайда болды. Жеңіс үшін мәңгілік даңқ деген жазулары бар маталарды жас волонтерлер өздері жаса білген. Өскелең ұрпақ майданда қаза тапқандар рухына осылай құрмет көрсетуді ұйғарған. Акция өзге тұрғындарды да бейжай қалдырмады. Қазірдің өзінде бес аула сәнді гүлдер мен түрлі түсті шарлармен безендірілді. Оған қала тұрғыны Айгүл Сүндетбаева бастамашы болыпты. Оның әкесі екінші дүниежүзілік соғысында Ленинград блокадасын азат еткен. 9 мамырға орай мерекелік көңілге сыйлайтын аулалар саны әлдеқайда ұлғаяды деп үміттенеді жұртшылық. 2016 жылдан бері жеңіс күнін ескерусіз қалдырмай түрлі жобалар ұйымдастырып келемін. Биыл карантинге байланысты мәңгілік алауына барып, соғыста қаза тапқандарға тағзым жасай алмаймыз. Сондықтан осы акцияны қолға алуды жөн көрдім. Әркімнің де қатысуға мүмкіндігі бар. Аулалар мамыр айы бойы осындай безендірілген қалпында сақталады деп ойлаймын. Біздің ата-бабаларымызды олар Ұлы Отан соғысына қатысқаны үшін біз оларды білуіміз керек. Олар осы біздің ашық аспан жарық күніміз үшін қаза тапқан ақ қарға өз қандарын төккен, біз үшін соғысқан. Семейде ата-аналар ұйымы Ұлы Жеңістің 75 жылдығына орай соғыс ардагерлерін құттықтады. Ерлік ұмытылмайды деп аталатын акция шеңберінде арнайы топ майдангерлердің үйіне барып сый-сияпат жасады. Ал қарт жауынгерлер өткен күннен естеліктер айтып, жас ұрпаққа батасын берді. Қариялар бейбіт күннің қадірін біліп, тәуелсіз еліміздің болашағы үшін жан аямай еңбек етуге шақырды. Шаһарда қазір көзі тірі 25 соғыс ардагері қалған. 45 жыл соғыс бітті ғой, бері жібермей қойды. Оны падмен болмайды. Марак, мен ауыстырады, марак болмайды. Бері 53 жылы бірақ қайттым. 7 жыл служить еттім. Рига деген қалада қарсы алдым. Латвияның орталық қаласы. Енді біздің Қазақстан алтын қатарлы ел болсын, жасай берсін, барлығымыз аман есен болайық. Соғыс болмасын. Көңілкелер өте тамаша, ардагерлер бізді өте жақсы қарсы алды, бізге батасын беріп, жақсы тілектер айтып, қуанып қарсы алды ардагерлеріміз. Бір ғасырға жуық ғұмыр сүрген Ұлы Отан соғысының ардагерлерінің еңбегі ерен, бізге бейбіт өмір сыйлап, осындай жарқын болашақ сыйлап, егемендіктің торының биіктігіне ең алғашқы үлес қосқан азаматтарымыз аман болсын. Қарағандыда мерекеге орай жеңіс лентасы таратылды. Жастар кісі қарасы көп ауыл аумақтарды аралап, жұртқа күтпеген тарту жасады. 15 адам алдағы 3 күн ішінде 10 мың лента таратпақ. Мақсатымыз қан майданға қатысқан жауынгерлердің ерлігін еске алып, сол уақыттағы халықтың патриоттық рухына тағзым ету дейді ұйымдастырушылар. Біздің Қазақстанда төтенше жағдай болып жатқан себебінен адамдардың көңіл күйін көтеру үшін осы көк лентаны таратуға акция бүгін жасалынды. Лентаның саны 10 мыңға жуық болады. Бүгін және ертең таратылатын болады. Елімізде коронавирус індетінен тағы бір адам көз жұмды. Қайғылы жағдай Павлодар облысында тіркелді. Марқұм 1963 жылғы. Сондай-ақ бүгін вирус жұқтырған тағы 112 адам анықталды. Осылайша Қазақстанда ауруға шалдыққандардың саны 4690-ға жетті. Бүгінге дейін қауіпті кеселді 1518 адам жеңген, өкінішке қарай 31 науқас бақилық болды.
Бір айға созылған шектеулерден кейін Павлодар қаласы күнделікті тыныс-тіршілігіне қайта оралды. Бір кездері еліміздегі ең жасыл қала мәртебесіне ие болған көрікті шаһарда тазалық мәселесі басты назарда. Бүгінгі таңда саябақтар тазартылып, гүлзарлар қалпына келтіріліп жатыр. Бірінші болып Жеңіс саябағының маңына гүл көшеттері отырғызылды. Сәуір айында павлодарлықтар жаппай сенбілікке шығатын. Биыл тазалық айлығы өтпей қалды. Бірақ алаңдауға негіз жоқ. Жұмысты коммуналдық сала өз міндетін алған. Бұл Жеңіс саябағы. Мереке қарсаңында абаттандыру жұмыстары қарқын алды. Даңқ алаңына гүл көшеттері отырғызылып жатыр. Ескерткіштің маңындағы гүлзарлар шырай гүл, сальвия, барқыт гүлдермен безендіріледі. Ол солтүстіктің ауа-райына бейімделген гүл сұрыптары. Бүгінгіннен бастап осы Павлодар қаласында гүл отырғызу жұмыстары басталды. Біздің қарамамызда қала бойынша 27 учаскесі бар. Сол учаскелерге тапсырыс берушінің бекітілген дизайны бойынша гүлдер отырғызылады. Қаланы көгалдандыру ісіне саңыраулар қоғамынан мүмкіндігі шектеулі жандар тартылған. Жалақылары 80 мың теңгеден басталады. Олар жаз бойы осы гүлдерді күтіп баптайды. В рамках реализации программы по уходу за зеленым фондом. Жасыл желек қорын дамыту бағдарламасы шеңберінде гүлзарлар мен көгалдардан тұратын 68 жер телімі анықталған. Бұл шамамен 15 мың шаршы метр жер ауқымы. Қаланы жасыл желекпен безендіру ісін бірнеше мердігер компания атқарады. Өңірде көгалдарды суару маусымы да басталды. Қазір облыс орталығындағы барлық саябақтарға су жіберілу үстінде. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Аминецкий, Хабар 24, Павлодардан. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қорына қосылу болсын.